Сәлем достар, сіздермен бірге мен Асель. Бүгін біз пицца жасаймыз. Ол үшін бізге су, ашытқы, қант, тұз, ұн және сұйық май қажет болады. Жылы суды ыдысқа құйып, үстіне қант пен ашытқыны салып, араластырып, 15 минутқа бетін жауып, жылы жерге қойып қоямыз. Он 15 минуттан соң қақпағын ашып, бір араластырып аламыз. Сосын тұз бен сұйық майды қосып қозғаймыз. Ұнды електен жақсылап өткізіп аламыз. Одан кейін илейтін боламыз. Мен бірінші күрекшемен араластырып, сосын қолмен иледім. Қамырды жұмсарғанша илейміз. Иленген қамырды 3 сағатқа қойып қоямыз. Ашыған қамырды 2 не 3 бөлікке бөліп жаямыз. Қамырды қолмен жаюға да болады, бірақ мен оқтауды пайдаландым. Табаны майлап, қамырды табаға саламыз. Майонез бен кетчупты қамырдың бетіне жағамыз. Мен пепперони жасайтын болғандықтан бетіне шұжығын біртіндеп қойдым. Маған пиццаның бетіне болгар бұрышын қойған ұнайды, себебі ол ерекше дәм береді. Пиццаны 180 градуста 25 минутта пісіріп аламыз. Пісуіне 5 минут қалғанда бетіне ірімшік себеміз. Екінші пицца қамырын маргарита қылуды шештім. Пицца дайын болды, астарыңыз дәмді болсын. Менің алғашқы видеома қолдау танытып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, сау болыңыздар.